Шарық жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Жадыра Серікқызы, Сурдо Дармада Марат Жұмабек. Бүгін көретіндеріңіз. Коронавирусқа қарсы күрестің жаңа кешенді шаралары қабылданады. Бүгін үкімет басшысы Денсаулық сақтау министрлігі мен барлық өңір әкімдеріне арнайы тапсырма берді. Қорғаның құралдарын отандық өндірісін ұлғайту және халық үшін қолжетімді болуын қамтамасыз ету бойынша шаралар қабылдасын. Маусымның 3-ші жексенбісі медицина саласы қызметкерлерінің мерекесі. Бүгін Сенім кәсіподағы облыстық филиалының төрағасы бірқатар маманды марапаттады. Қайнар АКБ зауыты өз өнімін Дубайға жөнелтті. Қазақстандық аккумуляторлар енді парсы шығанағы елдеріне де экспортқа шығарылады. Жетісулық өнер және спорт саңлақтары елбасының тезірек сауығып кетуін тілейді. Нұрсұлтан Әбішұлының ауырғанын естігенде Қазақстан Республикасының халық әртісі Алмахан Кенжебекова қатты алаңдапты. Алайда тұңғыш президенттің өр рух күш-жігерін ескеріп, тұлғаның аз күнде күнделікті қызметіне оралатынына сенеді. Сіздің халқыңыз денсаулығыңызды тілейді. Сіз ол қиындықты жеңеді деп есептейміз. Сізде ондай жігер күш қайрат бар. Сіз бұдан да қиын дүниені жеңгенсіз. Бәрінен бүткіл өткілден өткенсіз. Сондықтан сізге Алла Тағала тағы да оң көзімен қарап, Алла Тағала үлкен жақсылығын, тағы да мемлекетіңіздің, халқыңыздың үлкен қуаныштарын көруге жазсын. Деніңізге саулық тілейміз. Біз сіздің алдымызда жарқырап, халқыңызбен бірге қатар жүгеніңізге тілеулеспіз. Тұңғыш президентіміз елбасында бұл ауру айналып өтпеді. Мен бұл кісілердің барлығының денсаулығы тезірек сауығып кетуін тілеймін. Және денсаулығы жақсы болып, заманымыз тыныш болып, әлі де талай қуанатын, шаттанатын күндерімізге бәріміз бірге жетейік. Елбасымыздың елімізге сіңірген еңбегі өте көп. Оның ішінде спорт саласына қаншама тер төгіп, қаншама спорт кешендердің бой көтеруіне, спортымыздың дамуына, біздің спортшыларымыздың үлкен жетістікке қол жеткізуіне өз үлесін еңбегін сіңірген президентіміз, сондықтан да оксилердің денсаулығы жақсы болып кетуін. Елімізде алдағы бір апта ішінде коронавирусқа қарсы күрестің жаңа кешенді шаралары қабылданады. Үкімет басшысы Асқар Мамин денсаулық сақтау министрлігі мен барлық өңір әкімдеріне осындай тапсырма берді. Ресми мәлімет бойынша соңғы 2 аптада Қазақстанда індеттің ілмегіне іліккендер саны күрт өскен. Негізгі себеп адамдардың санитарлық талаптарды орындамауы, жергілікті бақылаудың әлсіздігі. Осыған байланысты премьер-министр ірі қалалар мен тұрғындарының саны 50 000-нан асатын аймақтарда қосымша шектеу шаралар енгізу керектігін айтты. Халық көп шоғырланатын қызмет көрсету орындары мекемелердің жұмыс кестесін қайта қарауды тапсырды. Ал ірі кәсіпорындар өз жұмыскерлерін жеке қорғаныс құралдарымен қамтамасыз етуі қажет. Қорғаның құралдарын отандық өндірісін ұлғайту және халық үшін қолжетімді болуын қамтамасыз ету бойынша шаралар қабылдасын. Мүдделі мемлекеттік органдармен және әкімдіктермен бірлесіп жасанды тыныс алу аппараттарды және жеке қорғаныс құралдарын жеткілікті қорын жасауды тапсырамын. Олардың мемлекет материалдық резервте болуын қамтамасыз етіңіздер. Сондай ақ үкіметтік жиында отандық автоөнеркәсіпті дамыту мәселесі де қаралды. Алғашқы 5 айдың қорытындысы бойынша саладағы өндіріс көлемі 535 миллиард теңгеге жеткен. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 18,5%-ға жоғары. Бүгінгі таңда 3 000-ға жуық кәсіпорын темір тұлпар жасаумен айналысады. Әсіресе еліміздің мұнай-газ көліктерін шығаруға әлеуеті жоғары. Алайда әлі толығымен жүзеге асырылмай келеді. Асқар Мамин осы бағытта жұмысты күшейтуді тапсырды. Қолдау шараларын жобаларды қолжетімді несиелеуді қарастыру, кәсіпорындарды жаңарту, жаңа өндірістерді ұйымдастыру қажеттігін айтты.
Карантиндік шектеу шаралары Алматы облысында да күшейтілді. Ертеңнен бастап, Алматы маңындағы туристік нысандар орналасқан аудандарда мобильдік посттар қойылады. Демалыс нысандарының қызметі уақытша тоқтайды, ал Қапшағай жағалауында тынығуға тыйым салынады. Автобустардың да жұмысына қатаң санитарлық талап қойылып отыр. 20 маусымнан бастап Талдықорғанда бетпердесіз жүрген тұрғындар қоғамдық көліктерге кіре алмайды. Адам саны шектеулі тасымалға ғана рұқсат етілген. Аталған тәртіптерді қоғамдық көліктерге кезекшілікке қойылған СЭС мамандары қадағалайды. Сондай халыққа қызмет көрсету орталығы толығымен онлайн жүйеге көшті. Бұрынғы форматта азаматтарды қабылдау жүргізілмейді. Адам көп шоғырланатын той томалақ, басқа да жиындар өткізуге шектеу қойылды. Той жасау және ас жасау бәрі тыйым салынады. Өйткені қоғамдық тамақтану орындарында тек қана тамақтанып қана аз уақытта болып қана кетуге болады. Ал енді той жасап, мынандай ұйымдастыру шараларын жасауға болмайды. Эпитахуал күн сайын, сағат сайын, жұма сайын өзгеріп отырады. Сондықтан біз мына қандай жерлердегі риск бар, қай жерде жұғу қаупі көп деген жерлерді біз шектеу қоямыз. Талдықорғанда санитарлық талаптарды сақтамаған кәсіпкерлер жұмысы тоқтатылады. Ол үшін арнайы мониторинг топ құрылған. Олар күнделікті кәсіпорындардағы эпидемиологиялық нормалардың сақталуын қадағалайды. Егер саудагерлер санитарлық режимді сақтамаса, жұмыс орны 2-3 күнге жабылады. Болмаса, істері 3 айға іркіледі. Маска қалтада тұншық бетеміз, 80-ге келіп аузымды тұмылдырық деп қойса, қалай өмір сүресің? Қарапайым халық коронавирустың барына сенбейді, сондықтан маска тақпайды. Қазіргідей аптап ыстықта бет аузымызды тұмшалап жүргіміз келмейді, демалу мүмкін емес дейді. Бірақ дем жетіспейді деп, бетпердесіз жүруге де тағы болмайды. Өйткені қазір тәж вирусын жұқтырғандар көбейіп келеді. Қорғаныш құралын тым болмаса, адам көп шоғырланатын қоғамдық көліктер мен базарларда кию абзал. Шағардың бас санитар дәрігері бастаған арнайы мониторинг топ күнделікті сауда саттық пен адам көп жиналатын жерлерді тексеріп тұрады. Бұл жолғы рейтте студент сауда орталығында ол қылықтар анықталды. Администрация бар ма біреулер? Ну вот смотри, хорошо. Продукты питания тұрмына жерде? Это чисто продовольственный, ой, промышленный. Вот, пожалуйста, вот сатып жатырмын. Рұқсатсыз. Уже даже қара чебуректер уже нелер уже. Тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқарма өкілдері бастаған топ сауда орталықтар, базарлар мен салондарды тексерді. Рейд барысында қызмет көрсетушілер санитарлық талапты сақтамаған. Бетпердесіз қорғаныш қорғап құралдары жоқ. Сондай-ақ кейбір сауда орындарда кіру мен шығу кезінде қолды залалсыздандыратын санитайзерлер қойылмаған. Ал сатушылар мен әкімшілерінің айтуынша, сатып алушылар санитайзерлерді пайдалану, арақашықты сақтау мен бетперделерді тағып жүруге салғырт қарайды. Мен, например, кірдім сізге, да? Сұрап отырым, қай жерде қол, не деп, антисептингіңіз қайда? Кіребесі удобно болады ғой, не түге беріп? Кішене, а? Қазір срочно порядке қоя беріңіз, мына жерге қоя салыңыз, жарай ма? Хорошо. Қойып, потом жазыңыз, антисептик для рук. Егер саудагерлер санитарлық режимді сақтамаса, жұмыс орны 2-3 күнге жабылады. Бұл талаптар орындалмаған жағдайда ары қарай күшейтілген шара қолданамыз дейді арнайы мониторинг топ. Так, мына отделдар қазір администрацияны шақырдық. Администрация олар өздері жабады. 1-2 күнге жабады. Вот нарушение все выявляется, бәрін шығып жатыр ғой. Все, 2-3 дня будут они закрыты. Вот осылай система бізде. Это уже наказание у них внутреннее болсын. Теперь дополнительно, если еще так да не нарушение шықса, арғай уже шара қолданамыз, уже 462 бабы бойынша штраф болады. Не надо, давайте, мы оденем. 100 МРП штрафта да будете платить. Топ өкілдері тамақтан орындары мен қоғамдық көліктерге де тексеру жүргізді. Автобус жүргізушілерінде бетперде жоқ. Жолаушылар арасында арақашықтық сақталмаған. Рейд нәтижесі бойынша 90-нан астам жеке кәсіпкерлер тексердік, сауда үйлер бар. Содан кейін дүкендер бар, шаштараздар бар, автобекеттер бар. Көбісінде кемшіліктер анықталған. Рейдтің қорытындысы бойынша 40-тан астам хаттама толтырылады. Содан кейін нәтижесі бойынша, содан кейін сотқа бәрін нелер құжаттарды жібереміз. Сот уже шешім шығарады содан кейін.
Я бұл бірінші рет ескерту. Ертеңнен бастап талапқа көнбесеңіз, қалтаңыздан қағыласыз. Салынатын айыппұл көлемі де аз емес. Кемі 100 айлық есептік көрсеткіш. Болмаса ісіңіз 3 айға іркіледі. Елена Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жалғастырамыз. Алматы облысында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағалары тұрақты. Бұл үшін арнайы облыстық бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінген. Тіпті кәсіпкерлердің бағаны тұрақты сақтау үшін де жағдай жасалыпты. Бөлінген қаражаттың 1 миллиарды оларды тиімді пайызбен несиелендіруге арналған. Несие жылдық сияқсы 0,1%. Дәл осындай тиімді қаржы Сабыржан компани сауда жүйесінің қожайынына да бұйырды. Несие көлемі 500 миллион, ал компанияның облыстың 6 аймағында 11 сауда нысаны бар. Яғни жарты миллиард теңге тиімді жаратылмақ. Барлық нысанда әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тұрақты бағада сатылымға шығады. В этом году ТО «Сабыржан Компани» получил... Биыл «Сабыржан Компани» женгілдікпен несие алды. Біз бұл қаражатқа азық-түлік қорын толтырдық. Әлеметтік маңызы бар өнімдерді алдық. Мәселен, он, май, қарағымық, макарон сынды. Біз бағаны тұрақты ұстаймыз. Сауда жүйесіндегі бағаны үнемі әкімдік қадағалап отырады. Мұндай несиені алу үшін міндетті түрде банктік кепілдік болуы қажет. 5 миллион теңгеден бастап беріледі. Сондай-ақ атаулы несиені өңірдегі бөлшек сауда дүкендерінің иелері де ала алады. Мәселен, 9 дүкенді қаржыландыруға 130 миллион теңге бөлінген. Біздің Алматы облысындағы 6 ауданмен бір қаладағы дүкендер болып табылады. Бүгінгі таңда соның 4 дүкен бойынша келісім шарт жасалды. Алдағы уақытта банк кепілдігін ұсынғаннан кейін аталмыш дүкендерге несие берілетін болады. Аталмыш несие бір жыл мерзімге беріледі, пролонгация шарты бойынша. Яғни осы бір жылдың ішінде бір реттік төлем арқылы осы қарызда қайтарылады. Сондай-ақ Алматы облысында азық-түлік қоры 7000 тонна өніммен толықты. Тауарлар бюджеттен бөлінген 1 миллиард теңгеге алынған. Енді әлеуметтік маңызы бар бұл азық-түліктер сенбі күні коммуналдық базардағы жәрменкеде және әлеуметтік дүкен сөрелерінде сатылады. Біздің тұрақтандыру қорына алған 8 түрлі өнімнің барлығы отандық өнімдер. Мәселен, біз мына ұнды Қарасу ауданындағы Азиаграфуд отандық кәсіпорнынан сатып алынды, қант біздегі жергілікті Ақсу қант зауытынан сатып алынды, картоп, пияз сияқты өнімдер нам деген шаруа қожалығынан форвардтық келісім шарт жасалды. Сонымен бірге атап өткен тұз да жаңағы сұйық май да осы отандық өндірушілерден сатып алынды. Жалпы төтенше жағдай кезеңі басталғалы дәл осы тұрақтандыру орыннан 6000 тоннадан аса өнім сатылымға түсіпті. Меруерт Қыдырбайқызы, Мәди Байбосынов, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы. Қазақстандық аккумуляторлар енді парсы шығанағы елдеріне де экспортқа шығарылады. Біздің елдегі жалғыз отандық өндіруші Қайнар Акыбы. Зауыт өз тауарларының алғашқы партиясын Дубайға жөнелтті. Мұнда Қазақстанда жасалған деген маркамен 4,5 мыңнан астам аккумулятор бар. Халықаралық стандартқа сай сапалы өнім. Әлемдік нарыққа шығарылуда. Енді Қайнар Акыбы зауытының Біріккен Араб Әмірліктерінде филиал ашылмақ. Бүгін біз Біріккен Араб Әмиратына бірінші аккумуляторларды жіберіп жатырмыз. Біздің аккумуляторлар олардың лабораториясынан толық сынақтан өтіп, олар қолданғандықтан біз қазір сол арнайы аккумуляторлар жасап жібердік. Себебі Біріккен Араб Эмиратында күн өте ыстық, тропикалық ел болғандықтан біз арнайы технологиямен сол елге арнап жасалған аккумуляторлар. Барыс Номад Қайнар аккумулятор зауытының ең танымал брендтері. Бұл өнімдерді ТМД елдер 15 жылдан бері тұрақты түрде алып келеді. Сұранысқа ие. Жақында еуропалық нарыққа да шығарыла бастады. Қазақстандық аккумуляторлар сапасын қытайлық автомобиль сатушылары да жоғары бағалайды. Біріккен Араб Әмірліктерінде Қасым Жомарт Тоқаевтың сапары барысында президенттің Біріккен Араб Әмірліктеріндегі кәсіпкерлермен кездесу өтті. Онда Дубайда филиал ашу туралы келісім болды.
Талдургандағы ірі кәсіпорнысы мұнымен шектелмейді. Экспорт көкжиегін кеңітпек. Қайнардың қуатты өнімі Африка нарығында да сатылымға шығарылады. Әзірге жоспарда. Сәтін салса жоба Қытай ел арқылы жүзеге асырылмақ. Роза Дүйсебаева, Ержан Дүйсен, Жетсу телеарнасы. Шардарап тұшылу бөтейік, бүгінде әлемде 8 миллион 600 мыңнан асадам коронавирус шықтырған. Дүниежілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 457 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 4,5 миллионнан аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтар келесі топтамада. Неміс ғалымдары COVID-19 жиі жұғатын қан тобын анықтады. Айтуларынша, екінші қан тобындағы адамдар өзге топтағылармен салыстырғанда коронавирусты жиі жұқтырады. Германияның Киль университеті тәжірибе барысында вирусты жұқтырған 2000-ға жуық науқастың ДНК молекулаларын тексерген, салыстырған. Белгілі болғаны, екінші қан тобындағы адамдар арасында аталған індетті жұқтыру көрсеткіші 45%-ді құрапты. Өзбекстан коронавирус шықтырған шетелдік туристерге 5000 доллар төлейді. Бұл сауықтыру өтемақысы, яғни қаражат науқасты емдеуге жұмсалады. Сондай-ақ атаулы көмек тур орталықтар арқылы келген азаматтарға ғана беріледі. Қазір өзбек үкіметі шетелдік туристерді көптеп тарту үшін осындай біраз жеңілдіктер жасап отыр. Ресейдің Ленинград облысы аумағындағы Фин бұғазында дельфиндер қайта пайда болды. Су жануарларын алдымен балалар көрген, кейіннен ересектер де бұл құбылысқа куә болыпты. Айта кетейік, 1935 жылдың маусымында бұғаз маңындағы Репина ауылында ақбас дельфиннің өлексесі табылыпты. Содан бері бұл аймақтан дельфиндерді ешкім көрмеген. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Маусымның үшінші жексенбісі медицина саласы қызметкерлерінің мерекесі. Адам денсаулығы күзетінде жүрген мамандарды Сенім кәсіподағы облыстық филиалының төрағасы құттықтап, сала озықтарын марапаттады. Денсаулық сақтау саласына қосқан үлесі үшін Ләззат Мейрембековаға министр Елжан Біртановтың құрмет төсбелгісі мен құрмет грамотасы табысталды. Талдықорған қалалық көпсалалы ауруханасы бас дәрігерінің орынбасарына ұйым тарапынан сый-сияпат көрсетілді. Жұмысына сәттілік тіледі. Сондай-ақ сала маманы Гүлнара Оразбаеваға 100 мың теңгелік сертификат табысталды. Жалпы бұл күні 18 медицина қызметкеріне құрмет көрсетілді. Мереке иелері кәсіподақ ұйым тарапынан ақшалай сыйлық алғыс хаттармен марапатталды. Үлкен дәрежеге марапаттығыға жеткен өте қуаныштымын. Біздің осы министр Елжан Амантайұлына Біртановқа өте ризамыз. Жұмысымыз алға баса берсін. Осындай ұжымыма өте үлкен рахмет. Осындай жеткістіктерге осы бас дәрігердің арқасындағы келіп тұрмыз. Мамандарымыздың осындай қиын қыстау кездерде үлкен іс-шаралар атқарып жатыр. Сол себепті олардың еңбектері еленіп, кәсіподақ атынан біршама жаңағы құрмет грамоталары, төсбелгілер, министрлік атынан төсбелгілерменен және жаңағы 100 мыңдық сертификаттарменен марапатталып жатыр. Айтулы мереке күндері барлық медицина қызметкерлеріне, дендеріне саулық, отбасыларына амандық, әрқашанда тек қана жақсылықта қызмет етуге лайым нәсіп етсін. Дәрігер жауапты мамандық. Ол өмір бойы өзін өзі жетілдіріп, білімін толықтырып отыруды қажет етеді. Бастысы, бұл кәсіпті көрінген таңдамайды. Адам жанының арашасыз болуды көздеп, антына адал болғандар атқарады. Бірі медицина саласының майталманы Ләззат Арғынова. Білікті педиатр бүгінде Талдықорған қалалық балалар емханасында қызмет атқарып келеді. Неге кетіп қалмадым деп айтатындар бар, бірақ балаларды қараған өте ары қарай жазылып, айығып кеткен бәрі жазап береді. Алдына келген науқастың ауырған жерін жазып, оның сауыққан сәтін көру дәрігер үшін бақыт. Осыны айта отырып, ақ халатты абзал жан көз жасына ерік берді. Ләззат Арғынова 38 жылдай медицина саласында қызмет етіп келеді. Зейнет жасынан асса да әлі күнге дәрігерлер сапында жүр. Бүгінде қалалық балалар емханасының педиатры бір емес, екі бірдей бөлімге жауапты. Күн сайын 20-дан аса өренді қарап, емдомын тағайындайды. Екпе күні несіне байланысты 30-40-қа дейін болатын күндері бар. Жауапкершілігі өте зор.
балалар ол бәріміздің болашағымыз. Ауылда бала дәрігері болды, Құрмашыла өспек деген кісі. Сол кісіге қарап, істеген жұмысы бәрі ұнап, сөйтетін, содан өзім армандап, осы балалар дәрігері мамандығын таңдап, сол оқуға түстім. Ардагер педиатр 1977-83 жылдары Алматы мемлекеттік медицина институтының педиатрия факультетінде оқыған, білім орнын тәмамдаған соң облыстық ауруханада бір жыл іс тәжірибеден өтеді. Кейін туған жері Алакөл ауданына қарасты Қабанбай ауылына жұмысқа орналасады. 23 жыл кіндік қаны тамған өлкеге еңбегі сіңді. Жолдасымен екі бала өсіріп, бүгінде 5 немере жиен сүйіп отыр. Қазірде әулеттегі барлық баланың аман саулығын өзі қадағалайды. Немерелерім енді тек қана өзім қарап, өзім емдеймін. Телефонды бәрі ата-аналарға беріп тастағанымыз ғой. Мынандай болып қалды, мына жағдай болып қалды деп жаңағы звондап жатады, қоңырау шалып. Соның бәріне жауап беріп, сен қайтадан оны қайталап сұрап, не жасадыңдар, қалай болды деген сияқты. Сол сенбі, жексенбі де бізде демалыс болды деп мен айта алмаймын. Бұл мекемеге Ләззат Арғынова 2016 жылы келген. Қабілет қарымы жұмысына деген жанкештілігімен ортаға бірден сіңісіп кетті, дейді әріптестері. Білікті маман біліктілігімен бөлісуді де ұмытпайды. Білген түйгенін үйретіп, кіші буын мамандарға кеңестерін беріп отырады. Қатарлас дәрігерлер бұл кісінің өз ісінің шебері, әрқашан ақылшысы ретінде біледі. Ол кісі өте өз жұмысына берілген адам. Өз жұмысын өте жақсы біледі. Мен өте қуанам, біздің осы коллективта осындай әріптесім бар екен. Адамдар көп болса екен деймін, осындай дәрігерлер, бала дәрігерлер, нақты дәрігерлер осындай жүректерінде мейірімді болғандық, шын пейілмен беріліп істегендер өз жұмыстарына. Қалалық емханада 15 педиатр участігі бар. Онда 50-ге тарта дәрігер жұмыс істейді. Мекеме күн сайын 400-ге тарта балаға дейін қабылдайды. Мұнда сәби дүниеге келген сәттен 15 жасқа дейінгі аралықта өсіп жетілуі дәрігерлердің жіті бақылауында. Тіптен мекеме қабырғасында жүкті аналарға арналған кеңес беру бөлмесі жұмыс істейді. Бұдан бөлек оңалту және тіл кемістігін түзету кабинеттері де бар. Амина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ардақ тағайын, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен келер аптада қайта қауышамын. Сау болыңыздар.